Бұл өте маңызды кеңес, өйткені облысымыздың келешегі үшін, болашағы үшін сол жастарды, мамандарды тәрбиелеудегі ең үлкен жүк бұл ұстаздарға түседі. Жасанды жауаптар, отчеттар, есептерді қоятын кез келді. Кеуделеріңізді көтеріп, бұл менің отаным, бұл менің облысым, Түркістанымыз деп көрсететін жағдайға жеттік. Ол барлық сіздерге байланысты. Себебі отанды сүю, отанды сүю ең басты мәселе сол мектептен басталады. Енді бұрынғыдай есеп қисап, түрлі мұғалімдердің алудың бәрі азаяды. Оның бәрін кезінде айтқанбыз, неге сол жағдайға жетіп жатырмыз. Яғни мұғалімдерді, мінекей, керекті, керексіз жұмсай беруді тоқтату керек. Мінекей.